Армысыздар, бас қаламызда басты жаңалықтардан хабардар болыңыздар. Алдағы 5 минутта елордан әлеуметті экономикалық даму мен жалпы тыныс тіршілігіне арнаймыз. Астанада игі акция қолға алынуда. Зейнетақы 9%-ға өспек. Астанада қару-жарақ сатып алу акциясы басталды. Ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, 2016 жылға дейін ішкі істер органдарының қару-жарақты сақтауға және алып жүруге тиісті рұқсаты бар жеке тұлғалардан қару өз еркімен ақылы түрде тапсыру акциясын өткізеді. Қаруларын өз еркімен тапсырғандарға оның түріне қарай әрбір бірлігіне ақша беріледі. Қаруларды қабылдау және рәсімдеу қалалық аудандық ішкі істер органдарында азаматтың жазбаша өтінішін негізінде жүргізіледі. Арнайы комиссиялар сыйақы мөлшерін анықтау барысында қару-жарақтың техникалық жағдайын 3 санат бойынша ескереді. Бірінші санатқа жатқызылған қару үшін 90%, екінші санатқа 70%, үшінші санатқа 50% төленеді. Бір жылдың ішінде қаруларын ішкі істер органдарына тапсырмаған адамдар жауапкершілікке тартылады. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің жаңа 287-ші бабына сәйкес заңды бұзған адам 200 мың айлық көрсеткіш есебінде айыппұл төлейтін немесе қоғамдық жұмысқа тартылады. Сондай-ақ сот алдында жауап беріп, бір жылға дейін бас бостандығынан да айырылуы мүмкін. Осыны болдырмау мақсатында 2014 жылы басталған акцияны тағы бір жылға создық. Сондықтан міндетті түрде қаруларыңызды тапсырып, сыйақы алыңыздар. Астанада ерекше шырша өтті. Мүмкіндігі шектеулі елордалық 150 бүлдіршінге арналған мерекелік кешін ұйымдастырушылары Экспо 2017 ұлттық компаниясы. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндер балалар үйінің тәрбиеленушілері. Әр жыл сайын біздің мекемеміздің балалары осы жаңа жылда асыға күтеді. Енді осы қазір біздің мекемемізде үлкен іс-шара өтіп жатыр. Жаңа жылдық балаларымыз өте көңілді. Сыйлықсыз ешкім қалған жоқ. Кереметтей мынандай іс-шара өткізіп жатырмыз. Біздің балаларға сыйлық табыс ететін өз демеушілеріміз бар. Солар әр жыл сайын келіп, әр мерекеге келіп бізге балаларымызға сыйлық табыс етеді. Енді барлықтарыңызға тілейтін жаңа жылда жаңа табыс, жақсылық, аманшылық болсын, еліміз тыныш болсын. Таңертеңгілік қызыққа толы бағдарлама бойынша өрбіді. Балаларды ерекше қуантқан әрине аяз ата мен ақшақар. Олар жүздеріне қуаныш ұялаған бүлдіршіндерге түрлі сыйлықтар сыйлады. Жеткіншектер бір-бірімен жарысып, өнерлерін көрсетуге де асықты. Бүгін жаңа жыл мерекесі. Маған бүгінгі кеш өте қатты ұнады. Бізге қонаққа аяз ата, ақ шақар мен чебурашка келді. Олар өте қызық қойылымдар қойды. Костюмдері де әдемі болды. Біз бүгінгі мерекеде ақ шақар биін биледік. Қазақстанда бүгіннен бастап зейнетақы 9%-ға өспек. Бұл туралы қаржы министрі мәлімдеді. Алдағы 2 жылда әлеуметтік қорғау саласына 5,8 миллиард, оның ішінде 2015 жылға 1,7 теңге бөлінген. Соның ішінде зейнетақы мөлшері 9%-ға, әлеуметтік жәрдемақы 7%, мүмкіндігі шектеулі және асыраушысынан айырылғандарға 25%-ға дейін ұлғаймақ. Жылы елорда күні Астана бейбітшілік пен келісімнің қаласы деген ұранмен өтпек. Бұл туралы Қазақстан халқы ассамблеясы хатшылығының меңгерушісі Ләззат Құсайынова мәлімдеді. Сондай-ақ мереке кезінде мен қазақстандықпын жастар форумы мен жалпы қалалық ұлттық ойындар форумын өткізу жоспарланып отыр. Сонымен қатар 2015 жыл Қазақстан халқы ассамблеясы жылы ретінде жарияланды. Осы жылы ассамблея құрылғанына тура 20 жыл толады. Қазақстан халқы ассамблеясы еліміздің халықаралық беделін өсіріп, Қазақстанды ұлтаралық дауларды келісіммен шешетін ел ретінде әлемге танытады. Қазіргі таңда оның құрамында 350 адам бар. Бүгінге осы ақпараттарыңыз болса, редакциямызға қоңырау шалыңыздар. Сондай-ақ әлеуметтік желілер арқылы бағдарламамыздың басқа да сандарымен таныса аласыздар. Амандықпен жүздескенше.